Шашитектен асатын шаруасы бар әлеуметтік инфрақұрылымы ретке келтірілмеген Шұбарсуда. Биыл жағдай түзелмек. Округ әкімі Әнуар Тұрсынбаев елді мекеннің тұрғындарына берген есебінде осылай деді. Айтуынша 2021 жылы бюджеттен бөлінген 131 миллион теңге толық игерілген. Ал тұрғындардың салығынан түскен 59 миллион теңгеге әкімшілік ғимараты мен өрт сөндіру бекеті салынған. Кездесуде тұрғындар әбігерге салған жол, газ, су мәселесі бойынша шағымын айтты. Округ әкімі жоспар бойынша ағымдағы жылы атқарылатын жұмысты баяндап берді. Бюджет саласының орындалуы 131 миллион 444 толығымен орындалған 100%. Оның ішінде 59 миллион жаңағы өзіміздің салықтан түсетін қаржы, қалған субвенция транспорттан келетін. Ол ақшаларға өздеріңіздің хабарларыңыз бар. Осы әкімшілік ғимаратын алғанбыз, қосымша өрт сөндіру бекетін алған болатынбыз. Кезінде Даши кооператив кезінде берілген су мұнараларынан жағы бочкаларын тартып алғанбыз. Қазіргі таңда таза су жүргізу бойынша 5 кезеңмен бұл да жүріп жатыр. Кеше 2021 жылдың 1 желтоқсан айында бірінші кезең аяқталып, 655 абонентке сумен қамтамасыз етілді. Оның қазіргі таңда кеше қыс ауасы болғаннан кейін 250-дей абонент өз үйлеріне жаңағы аулаға дейін апарып береді мердігер компания. Ауладан жаңағы дарбазадан үйіне дейін кіргізіп алу өзінің есебінен болады тұрғынның. 250-дей абонент қазір өздері кіргізіп алған. Қалған 400 абонент мынау ауа райын салдарынан кіргізе алмады. Ертең осы наурыз айынан бастап толығымен кіргізілетін болады бұның барлығы. Табиғи газбен қамтамасыз етілу бұл төрт кезеңмен істеліп жатыр. Қазіргі білесіздер, мынау тек қана бас көшелерге газ құбырларын жүргізіп жатыр. Ішкі көшелерге де кіргізді, толығымен емес. Әрине бұл себебі өтпелі кезеңмен, бұл газ, су, свет, жолдың барлығы өтпелі кезеңмен. Биыл толығымен аяқталатын болады құрылыс жұмыстары. Инфрақұрылымнан бөлек білім, медицина саласы бойынша да өтініш айтылды. Оған аудандық Ордабасы оттары газетінің бас редакторы жауап берді. Аудан көлемінде Шұбарсудың мәселесіне көңіл бөлініп жатқанын айтты. Аудан әкімімен кездесу, сол кезде сұрақтар жауап болды. Сонымен Жанар Бей, мен бүгін ғана сол аудан әкімімен біраздан бері осы мәселені көтеріп келе жатырмын. Шұбардың истории колледжінің соның филиалының жерін ашу жөнінде. Одан кейін бұл жерде айттым, өнер мектебінің филиалын ашу керек. Өйткені бұл жерде нелердің бәрі бар, бізде ғимараттар бар. Одан кейін тағы үшінші мәселе мен спорт комплекстерді айттым. Сол кезде ол кісі дұрыс сөйледі. Одан кейін жаңағы соңында да айтып кетейін. Соңғы өткенде білесіздер, ол республикада бірінші рет біздің Кемірланда ашылды, ең үлкен соң. Біздің ауданның 1/3 несі бюджеті осы неге беріліп жатыр, Шұбарсу беріліп жатыр. Оның әрі нетіп өзіміз соған атсалысып жатырмыз. Өйткені ауданның өзі келген әкімдердің барлығы, енді өткенде кеткен әкімдер, қазіргі әкімдерде осы Шұбарсуға өте көп көңіл бөліп жатыр. Өздеріңіз сезіп отырған шығарсыздар. Енді мына құда болса ең қазіргі өзекті тұрғында қонаев көшесінің есігі бар, солар енді құда болса күнде жылынып қалды, енді бір екі ай шыдаса болды деп қалды.